Ал қызыл жалының беті қайтатын түрі жоқ. Бесінші күн ырық бермей жатқан өртті сөндіруге 1500 адам тырысуда. 14 тікұшақ әуеден 300 техника жерден жұмылдырылғанымен көлемі 17 мың гектарға ғана азайған. Әлі 42 мың гектар орман жанып жатыр. Тілсіз жау елді мекендерге жақындаған соң тұрғындар жаппай көшірілуде. Апат орнынан Мерей Қалиасқар жеткізсін. Өрт сөндірушілер үш аумақта, яғни оңтүстік, батыс және шығыс бағытта отпен арпалысып жатыр. Өрт басталғалы әуеден 1017 рет көлемі 3000 тоннадан артық су шашылды. Дәл қазір мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай тікұшақтар Мақсал көлінен суды алып өрт ошағына апарып төгуде. Шамамен осы маңда 5-6 тікұшақ жұмыс істеп жатыр. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар министрлігі, орман шаруашылығы комитеті мен жергілікті атқарушы органдар, қорғаныс министрлігі мен ішкі істер министрлігінің 1500 адамы, 300-ден астам техника жұмылдырылған. 60 мың гектарға таралып үлгерген өрттің тек 17 мың гектары өшіріліпті. Әлі 43 мың гектар аумақ жанып жатыр. Осында өрт ошақтары орманның әрбір жерінен кездеседі. Мәселен, бұны біз қорасы мен үй жанып кеткен жердің маңынан таптық. 150-ге тарта тұрғын үй қаңырап бос тұр, тек мал ғана жақын маңда жайылуда. Талиция Половинки Бұлақ ауылының тұрғындары семейдегі 3 эвакуациялық пунктке көшірілген. Жалпы қалада осындай 9 орын дайын. Олар қажет болған жағдайда 800-ге жуық адам қабылдай алады. Үрей қашқан ауыл халқының бар уайымы өрттің ауыздықталуы. Орман ішіндегі кезекті өрт ошағы өкінішке орай біздің суымызды таусылды және 5 литрлік судың да бұл өртті жоюға қауқары жетпейтіні анық. Бұл қызыл жалының осылайша тез таралуына желдің екпіні де әсер етіп жатыр. Жел болған жерде өртте көтеріледі, сол себептен енді жұмыс атқарылып жатыр. Барлық периметр бойынша біздер күштеріміз орын-орнына қойылған. Подстилка дейді. Подстилка енді оның тереңдігі 20-30 сантиметрге кейбір жерде барады. Сол себептен өрт сол подстилканың астына кетіп қалып, одан кейін біздің өрт сөндірушілер енді әрине көрінген жерде сумен барлық жерде су құйып сөйтіп тырысады. Бірақ та кейбір жерде болады, өрт деген тілсіз жау деп бекер айтылмаған. Екпінді желден бөлек аптап ыстық пен құм басқан жолда отты өшіруге кедергі келтіруде. Көршілес аймақтардан да өрт сөндірушілер тартылған еді. Қарағанды мен Семей өрт сөндіру көлігі орман ішіне жақындай бергенде кері шегін алмай сол жерде жанып кетті. Абырой болғанда адамдар аман. Жалпы өртті ауыздықтауға бірінші болып Семей орманы табиғи резерватының қызметкерлері тырысқан. Алайда мұнда да мәселе шаш етектен. Техника аз, барының өзі ескі. Мұны резерват басшылығының өзі ашық айтып отыр. Бәрін санағанда 1,5 мың адам істейді. Техниканың саны қаншалықты? Осы 1,5 адамға жеткілікті ма? Жеткілікті емес. Норман бойынша бәрі жеткілікті болып тұрады. Ал бұл бір күнде бірнеше өртті болғанда онда жетпей қалады бізде. Бұл айтқанда проблемалар көп. Енді тұрмысып шешу керек бәрін. Өңірде көптен бері жаңбырда жоқ. Алдағы күндері кей аумақтарына аздаған жауын жауат деген болжам бар. Мамандардың да үміттеніп отырғаны сол жауын. Метео жағдай бойынша қосымша ақпаратты беруді сұрадық. Осыған байланысты қазіргі таңда енді бүгінде жаңбыр күтіліп тұрған жоқ. Бірақ бәлкім ертең шамалы жаңбыр өтуі күтілуде. Сонымен қатар қазіргі таңда осы облысқа антициклон күтілуде. Осыған байланысты температура жалпы төмендейді деп күтіп деп болжамдап жатырмыз. Осыған байланысты енді температура төмендегенде жағдай жақсарады деген үміттеміз. Түстің кезінде Талиса ауылындағы орман өрті күшейген еді. Кешке қарай өрт сөндірушілер отты сөндіріп үлгерді деп мәлімдеді төтенше жағдайлар министрлігі. Мамандардың айтуынша қызыл жалынды толық ауыздықтау үшін әлі бірер күн керек. Абай облысынан Мерей Қалиасқар, Ұлағат Мерғалиев, КТК.